Қаптаған өсек аяң, жалған жала жабу, қауесет сөздер, бәрінен шаршадық. Өмірде кімсіз? Айнаға қараңыз. Үнемі елдің ортасында жүресіз. Шақырған жерден ешқашан қалмайсыз. Әрқашанда сол той иесіне болсын, қуаныш иесіне болсын, бір мәртебесін көтеру үшін сол жерден табылып, тілегіңізді айтып, батаңызды беріп жатасыз. Енді тойға бәріміз барамыз ғой. Тойға барып біреудің жанына сүйрекке түскеннен кейін, сенен кейін өздерін көріп жүрген шығарсыздар. Инстаграмнан неден шыға келеміз. Ешкімнің көңілін қалдырмайсыз, суретке түсесіз. Өздері сүйрекке түсеміз дейді, сүйрекке түсіп аламыз да, ертеңгісін қарасам Инстаграмда жүрем. Оның астында неше түрлі сөз кетеді. Оқисыз ба бәрін? Бәрін оқымаймын, қарамаймын да көп. Елден естимін. Сол жай ғана қуанышқа, тойға, қонақ болып барам деп, сізді үлкен әңгімеге қалдырып жатыр. Иә. Бір жастармен түссең болды, сразу үйленді, алады осын деп шығарды келіп, өздері білмейді мен, басқа тойда жүргенімді. Соған таңғаламын мен. Яғни ешқандай дәлелсіз, дәйексіз. Дәлелсіз жаза береді не. Оған өкпелемейсіз ба? Жүрегіңіз ауырмай ма? Не істейсің енді, адам жаза бергенде үйреніп кетеді екен, отыра берем. Кейбір кезде өзім көрмей қалсам айтам, мен ұмытып кетті ғой деп ойлаймын деп. Неге әлеуметтік желіге шықпай қалдым деп ойлайсыз ба? Ойламай жоқ кеттім ғой мен деп. Бір өзіңізде айтып едіңіз, өзімде жоқ суреттер, өзімде жоқ видеолар қаптап жүр деп. Қаптап жүр. Әлеуметтік желіде билеп отырған отырысыңыз бар, онда енді көңіл болсын деймін ғой. Бұлай енді барлық өзіміз енді бас қосы бәріміз отырақ, үндемей бүйтіп төмен қарап отырайыншы, біреу сөйлемей қояды. Сенің олардың енді көңілін көтерсің, өзің көңілің болмаса да, бүйтіп қолымен етесің енді көңілін көтерсін деп. Тымпиып отырсам, бәрі сөйлемей қояды. Сөйлемесем, оның бәрі сөйлемей қояды, жанымызда отырған. Сенің кейін олардың нетпейін де, көңілің болмаса да күліп отырасың. Халқым енді жаза береді ғой, бәріне қалай айтамын, жазбаңдар деп. Өздері біледі, Алла көріп тұр ғой. Ең басты төбеде бір Алла. Бір Алла бар, бәрін көріп тұр ғой. Өз жазғандар өздері кейін түсінер. Өкінішіңіз жоқ? Өкініспеймін, оларға ренжімеймін. Өз сана сезім солай болса не істеймін мен. Кімнің аузына қақпақ боламыз деген бір ауыз сөз. Халқымызға, елімізге тыныштық берсін Алла тағала, елбасына денсаулық берсін. Осы халқымыздың бәріне зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, бақыт тілеймін.